Hello, dear students. Welcome to our lesson. Hope you are okay and ready to study. Let's start our lesson. Don't forget to take a notebook and a pen or a pencil to make notes. Last lesson, we talked about the culture shock and its stages. In today's lesson, we will continue to talk about it. Today, we will read a text about a Kazakh girl studying in Edinburgh. We will look at some vocabulary connected to the topic of culture shock, and we will do a listening task. Listen to the words and repeat after me. Homesick. Assimilate. Miscommunication. And diversity. Now, let's match these words to their definitions. Let's read the definitions together. Failure to communicate ideas or intentions successfully. Unhappy because of being away from home for a long period. The fact of many different types of things or people being included in something. A range of different things or people. To become part of a group, country, society, etc., or to make someone or something become part of a group, country, society, etc. Now you can start matching. Let's check the answers together. Now, we are going to read a text about Kazakh girl studying in Edinburgh. While reading, I would like you to match the paragraphs to the correct stage of culture shock we talked about last lesson. Honeymoon, frustration, adjustment, and adaptation. You can also make some notes if you need to, as later we will do an exercise based on the text. Let's start reading. Dealing with culture shock. Hey readers, it's Enlik. I know it's been a while, but guess what? I'm in Edinburgh, in the UK. I moved here from Kazakhstan almost 6 months ago on a year-long exchange program, and it was a tough transition. I read somewhere that this is called culture shock, and it's a total natural response to moving country. When I first arrived, I was wide-eyed with amazement. I'm from Nur-Sultan, so I'm used to super tall skyscrapers and shiny modern buildings. Edinburgh is nothing like that. Every building is made from stone and has a long, rich history behind it. The people were friendly and welcoming too. A couple of months in, the novelty started to wear off. I was terribly homesick. Little things began to bother me. For instance, there was such a diversity of accents here. No two people sounded the same, so often I couldn't understand what the locals were saying. Another issue I had was that the stores closed so early. I would try to go shopping in the evening, only to find that everything had already closed at 6 p.m. Month 4. I started getting used to how people talked and miscommunication became less of a problem. I started scheduling my day to fit the pace of life here. My frustration and homesickness faded and I made some friends which really helped to assimilate gradually. In another few months, I'll be heading back to Kazakhstan. It might take some time to get used to being in my home country again though, because I have a feeling I'm going to be hit with a case of reverse culture shock. Now, let's check the headings together. What is the first stage?
Honeymoon. What is the stage for the second paragraph? Frustration. What is the answer for the third paragraph? Adjustment. And the last paragraph? Adaptation. If you have matched all four headings correctly, great job! If you have two, three correct answers, well done! Now, let's do an exercise based on the text. Look at the screen. Here, we have four sentences from the text. Your task is to mark these sentences true or false. Let's read the sentences together. Sentence number one. Enlil claims that Nur-Sultan and Edinburgh are not that different. Sentence number two. She felt that everyone there spoke in a similar way. Sentence number three. From time to time, Enlil still has issues fighting her way around the city. And the last sentence. She thinks she will need to readjust to life in Kazakhstan. Now you can start marking sentences. Let's check. If you have marked all four sentences correctly, great job. If you have two or three correct answers, fine. Now, let's do a listening task. We will listen to a teacher talking about culture shock. You will hear the recording twice. While listening, complete the notes on the screen with one word only for each answer. Now you have some time to look at the notes. Let's start listening. Most of us tend to think of culture shock as a kind of exotic illness that we get when we go to far-off places. But actually, it's not just related to far-off places. It's extremely similar to something that we go through whenever we face any kind of change in our lives or any kind of transition. We're constantly having to deal with the kinds of changes that come with different stages of personal development and different events in your life, like moving house or getting a new job or divorce or bereavement. And all of these things involve us giving up something that we were familiar with and trying to adjust and adapt to something new. Obviously, changes like this are traumatic in different degrees, and they'll be worse for some people than others. Now you will hear the recording for the second time. Check your answers yourself. Most of us tend to think of culture shock as a kind of exotic illness that we get when we go to far-off places. But actually, it's not just related to far-off places. It's extremely similar to something that we go through whenever we face any kind of change in our lives or any kind of transition. We're constantly having to deal with the kinds of changes that come with different stages of personal development and different events in your life, like moving house or getting a new job or divorce or bereavement. And all of these things involve us giving up something that we were familiar with and trying to adjust and adapt to something new. Obviously, changes like this are traumatic in different degrees, and they'll be worse for some people than others. Now, let's check the answers together. Most of us tend to think of a culture shock as a kind of exotic illness that we get when we go too far off places. But actually, it is not just related to far off places. It's extremely similar to something we go through whenever we face any kind of change in our life or any kind of transition. If you have three correct answers, great job! If you have two correct answers, fine. Now, let's look at some grammar. Today, I would like us to focus on transitive and intransitive verbs.
Some verbs always need an object after them. These are called transitive verbs. Some never need an object. These are called intransitive verbs. Now let's go back to the text. Look at the underlined verbs. Read, arrived, apologize, started, understand, closed, find, studying, working, scheduling, faded, made. Know and have. Your task is to divide these verbs into two groups, transitive, which need an object, and intransitive, which don't need an object. You can start. Let's check. Some verbs can be both transitive and intransitive, but usually the meaning is the same. For example, let's look at these two sentences containing the verb study. People who are studying don't have time. And I study law. Now try to guess in which sentence the verb is transitive and in which it is intransitive. Let's check. Sentence number one. In this case, the verb is intransitive, as it doesn't have an object after it. In the second sentence, the verb is transitive, as it has an object, the word law. Now, let's do an exercise to wrap up this grammar topic. Look at the screen. Here, you have four sentences. Your task is to complete these sentences with the correct form of the verb from the box and define whether the verb is transitive or intransitive. You can start. Let's check. Sentence number one. The lecturer answered all the students' questions when he finished his lecture. The correct form is answered, and the verb is transitive. Next, sentence number two. Don't call her now. She is sleeping. Is this verb transitive or intransitive? This verb is intransitive, as it doesn't have an object after it. Sentence number three. I was so tired of waiting, so I got up and left. Is this verb transitive or intransitive? This verb is intransitive too, as it doesn't have any object after it. And the last sentence. This is the most exciting story I have heard in my life. Is this verb transitive or intransitive? This verb is intransitive too, as it doesn't have an object. Well done! We've done a lot today. We read about the Kazakh girl studying in Edinburgh, talking about her culture shock. We've also done a listening task about culture shock. We've done some grammar. And we've learned new vocabulary connected to the topic. I would recommend you to revise it at home. This is the end of our lesson. I hope you enjoyed it. Thank you for your great work. Goodbye.
Сәлеметсіздер мен оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы экономикалық және мәдени қарым-қатынас пен өзара әсері. Бүгінгі сабақта оқушылар көшпелі және отырықшы халықтың өзара мәдени қарым-қатынасын сипаттаймыз және көшпелілердің отырықшылардан қабылдаған тәжірибелері туралы білеміз. Оқушылар, көшпелілер отырықшы халықтың мәдени қарым-қатынасының алмасуына, мәдени үдерістердің ауысуына көп әсерін тигізген болатын. Осы көшпелілер бірінші отырықшы елдерді жаулап алып, екінші отырықшы елдерді жаулау процесі кезінде мәдени диффузия іске асырылып отырды. Оқушылар, мысалы, сақтар аң стилі өнерімен, әшекей бұйымдардың жасау өнерімен, оларға түрлі жақсы әдемі таңға жайып ою өрнектер салуымен ерекшеленсе, үйсіндер қалайы, мыс, алтын, темір, кен орындарын пайдаланып, олардан қару жарақ соғуымен ерекшеленді. Олар бірте-бірте уақыт өте келе мәдениеттері бір-бірімен алмасып, бір-бірімен араласып отыра бастады. Оқушылар сонымен қатар осы отырықшылар мен көшпелілердің арасында мәдени тығыз байланыс болғанын білеміз. Мысалы, Түргеш, Қарлық, Қарахан қағанаттарының халқы көшпелілерде де болды және отырықшылардан да тұрды. Кейін олар әсіресе Қарлық, Қарахан дәуірі кездерінде көптеген көшпелілер отырықшылыққа ауыса бастады. Біз өткен сабақта сіздермен отырықшылыққа ауысудың негізгі себептері ол сол кездегі қиын жағдайдан және экономикалық қажеттіліктерден туындады деп айтқан болатынбыз. Яғни отырықшылыққа көшудің барысында пайда болған қоныстар мен қалалар жұрттың материалдық мәдениетінде қалалық және көшпелік сипат араласты. Оқушылар, сонымен қатар бізде қалалық мәдениеттің дамуына көп кедергілер де болды. Әсіресе, бұл кедергілер әскери саясатпен байланысты болды. Көптеген қалалар қирады, көптеген қоныстар зардап шеккен болатынды. Мысалы, Жетісудағы ортағасырлық қалалардың қирауына, қала мәдениетінің құлдырауына басты себеп болғандар, әрине алдымен Хорезмшахтың қидандармен, содан соң наймандармен соғысы. Кейін Жетісуды монғолдардың шапқыншылығы кезінде Жетісудың көптеген жерлері зардап шеккен болатын. Сонымен қатар оқушылар, мәдениеттің құлдырауы Іле даласында 13-ші ғасырда, Шу алқабында 14-ші ғасырда, Талас өңірі жерлерінде 15-ші ғасырларда құлдырауға ұшырады. Әсіресе құлдырауға ұшыраған кезең Әмір Темірдің шапқыншылығы кезеңдері. Бұл жерде көптеген Жетісу мен Сырдария бойындағы қалалар қирап зардап шеккен болатын. Сонымен қатар оқушылар, бейбіт қарым-қатынастарда болды. Ол бейбіт қарым-қатынастарда өркениет, сауда, құрылыс, шаруашылық, қолөнер осылардың барлығы бір-бірімен тығыз байланыста отырып, мәдениетті одан сайын байытты. Оқушылар, сонымен қатар көшпелілер отырықшылардан дін, тіл, салт-дәстүр, өнер үлгілерінде өздеріне қабылдаған болатынды. Мысалы, Иран тілдес соғдылар сол жергілікті түркі халқының тілін, салт-дәстүрін, тіпті де киім үлгісін өздеріне қабылдаған болатынды. Мысалы, мынау киім, сол кездегі киім үлгілері, бұлар Орталық Азия тұрғындарының өзіндік киім үлгісі ретінде қалыптасқан болатын. Егіншілік мәдениетке келетін болсақ, көшпелілер отырықшылардан егістікті суару жүйесін меңгерген болатынды. Бұл суару жүйелері Орталық Қазақстан және Ертіс аңғарында да дамыды.
Сондай-ақ, оңтүстік Қазақстан, Жетісу және Орталық Қазақстан өңірлерінде де ірі каналдар, су қоймалары, суды көтеруге арналған қондырғылар да табылды. Сонымен қала мәдениеттерінің дамуын олардың қалалардың гүлденуінен байқаймыз. Мысалы, Отырар, Испиджаб, Тараз, Суяб, Навакен қалалары гүлденген болады. Бұл қаланың ішінде қала жалпы өзі үш бөліктен тұрды. Ол ортасындағы орталығы цитадель деп аталды. Цитадельде, мысалы, түрік билеушілері, сол жердегі үлкен түрік билеушілерінің туысқандары орналасқан болатынды. Одан кейін екінші бөлігінде саудагерлер, қолөнершілер, одан кейін тағы да басқа қоғамдық құрылыстар салынды. Және үшінші бөлігі ол шетке, қалалардың шетке, яғни егіншілікпен, малшылықпен айналысатын қарапайым халықтардан тұрды. Оқушылар, сонымен қатар, мына құрылыстарға көз жүгіртетін болсақ, қалаларда биік мұнаралар, тұрғын үйлерді үлкен-үлкен дуалдармен қоршаған құрылыстарды да көруге болады. Мысалы, мына құрылысқа келетін болсақ, пішіні киіз үйге ұқсас дың ескерткіші. Бұл дың ескерткіші тақта тастардан салынған екен. Келесі сардоба. Сардоба ол керуеншілерге арналған құдық. Ол құдықтың үсті үнемі жабық болып, ештеңе түсіп кетпеу үшін осындай құрылыстармен жасаған екен. Оқушылар, сонымен қатар, қала мәдениетінің дамуына түрлі келіп жатқан діни ағымдар да ықпал еткен болатын. Мысалы, Жетісу, оңтүстік Қазақстан, Сырдың бойына Византия мен Ираннан құдаланған Нестариан діні келді. Сонымен қатар манихейлік діни ілімдерді таралды. Осы діндердің таралуын біз Тараз қаласындағы жаңағы ғибадатханалар мен шіркеулердің салынғанын білеміз. Араб мәдениетімен бірге енген құндылықтарға келетін болсақ, ол әрине араб жазуы, қыштан жасалған бұйымдар және араб сәулет өнері. Оқушылар, ислам дінін арабтар таратқан жоқ. Оларды ислам дінін жақсы меңгерген, ислам дінін уағыздаушы саманиттер болған екен. Сонымен қатар, осыған байланысты қазақ жерінде ғылым ғұламалары қалыптаса бастады. Олар да дінді уағыздап, діннің дұрыс бұрысын байқап, оларды халыққа тарата бастады. Мысалы, Әл-Фараби, Ахмет Яссауи, Жүсіп Баласағұни, Махмұд Қашқари, Әл-Хорезми деген біздің ғалымдар қалыптасты. Оқушылар, енді біз патшалы Ресей кезіндегі мәдениетін дамуына көз жүгіртейік. Бұл кездерде қоныстандыру саясаты жақсы жүріп жатқан болатында. Осы кезде қазақтардың тұрмыс салты, олардың күнделікті өмірі өзгерді деуге болады. Өйткені көшпелілерге бұрынғыдай көшіп қону дәстүрі бұзылды. Отырықшылықтардың өздері де кең дала жайылым жерлеріне егістік еге алмады. Өйткені Ресей патшалығының бұйрығымен олардың жүргізген реформалары бойынша көптеген жерлер тартып алынды. Енді біз осы қала мәдениетінің көшпелілер мен отырықшы арасындағы қарым-қатынасты қорытындылай келейік. Қорытындылай келетін болсақ, шаруашылықтың дамуы кезінде шөп дайындайтын және егіншілікпен айналысатын жартылай көшпелі мал шаруашылығы қалыптасты, егіншілігі басым болған жартылай отырықшы егіншілік дамыды. Оның ішінде әсіресе суармалы егіншілік жақсы дамыған болатын. Сәулет өнерінің дамуына келетін болса, мұнаралы бекіністер тұрғызылды.
Үлкен тұрғын үйлер үлкен-үлкен дуалдармен қоршалды. Сонымен қатар мазарлар мен кесенелер уақыт өткен сайын олар өздерінің жаңа үлгілері шыға бастады. Енді оқушылар, материалдық мәдениеттің дамуына келетін болсақ, зергерлік бұйымдар, ыдыс-аяқ жасау ісі және де Орта Азияда өзіндік киім үлгісі қалыптасқанын байқадық. Ал енді рухани мәдениеттің дамуына келетін болсақ, діни ілімдер тарады. Қалалар арқылы дала тұрғындарына тіл, дін, жазу, салт-дәстүр, өнер мен қол өнер үлгілері тараған екен. Ал енді оқушылар, біздің сабағымыздың тапсырмаларына келейік. Бірінші тапсырма. Далалықтардың отырықшы халықтан үйренгендері туралы талдаңыз. Жауабы. Көшпелілер отырықшы халықтан егістікті суару жүйесін меңгерді. Тұрғын үй мен діни құрылыстар салуды үйренді. Құрылыс материалдарын, бояу, сәндік бұйымдар дайындауды үйренді. Екінші тапсырмамыз Венн диаграммасына салып, мына екі құрылысты салыстырамыз. Жауабы. Киіз үй көктем, жаз және күз мезгілдерінде қоныстан қонысқа көшіп жүру жағдайына қолайлы құрама үй. Оның қабырғасы торлап көктелген керегеден тұрғызылады. Дын ескерткіші өнделмеген тақта тастан қаланған. Бұл архитектуралық құрылыстың діни сенімге байланысты сипаты бар. Ұқсастығына келетін болсақ, пішіні бірдей Қазақстан жерінің мәдени туындысы. Оқушылар, сабағымызды қорытындылайтын болсақ, біз сіздермен көшпелі және отырықшы халықтың өзара мәдени қарым-қатынасын сипаттадық. Көшпелілердің отырықшылардан қабылдаған тәжірибелері туралы білдік. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы айнымал тоқ тізбегіндегі активті және реактивті кедергі. Оқу мақсатына сәйкес бүгінгі сабақта айнымал тоқ тізбегіндегі тек активті жүктеме кезінде фаза ығысуын анықтау, яғни резистор жалған кездегі фаза ығысуын анықтау. Алдымен резисторды тұрақты тоқ көзіне жалап көрек. Яғни міне резисторымыз нарықта қарапайым батареяны алсақ болады. Енді тізбекті тұйықтаған кезде біз білеміз тоқ пайда болады. Енді тоқ бірден пайда бола ма? Немесе оған қандай да бір уақыт кете ме? Жауап беріп көрек. Енді біз білеміз электр өрісі жылдамдығы өте үлкен, яғни жарықтың жылдамдығына тең. Яғни 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр секундқа тең. Енді осы тізбегіміздің ұзындығын жуық шамамен, мысалы 30 сантиметр деп алайық. Яғни 0,3 метрге теңестірейік. Енді осы жердегі электр өрісінің таралу жылдамдығын
Және өткізгіштің ұзындығын біліп, бізде электр өрісінің уақытын анықтайық, яғни таралу уақытын. Яғни тауымыз тең болады L бөлінген S. Нәтижесінде таудың шамасы 10-ның минус 9 дәрежесі секундқа тең екенін байқаймыз. Бұл дегеніміз миллиардтан 1 секунд. Яғни өте кішкентай секунд, яғни өте кішкентай уақыттың аралығында бізде электр өрісінің нәтижесінен тоқ пайда болды. Және ол уақытты өте кішкентай болғандықтан ескермесек болады. Және сол уақыттан кейін бізде тістібекте тұрақты тоқ пайда болады. Яғни тоғымыз өзгеріп үлгермейді. Нәтижесінде тоқтың бағыты бізде міне сағат тілінің бағытында тұрақты тоқ ағады. Және бұл жердегі тоқтың шамасын И тең У бөлінген R Ом саңы арқылы анықтаймыз. Негізінде жаңағы тұрақты тоқ көзін егер идеал дейтін болсақ, тұрақты тоқ көзінде пайда болатын электр қозғаушы күш онда кернеуге тең болады және Ом заңы орындалатын көреміз. Енді тұрақты тоқ көзін айнымалы тоқ генераторын ауыстырайық. Яғни міне айнымалы тоқ генераторы. Бізге анықтауымыз керек, айнымалы тоқ генераторы жалғаған кезде резистордан ағатын тоқтың өзгеру заңдылығын. Айнымалы тоқ генераторын идеал деп қарастырамыз, яғни оның ішкі кедергісі нөлге тең. Сондықтан да айнымалы тоқ генераторы өндіретін электр қозғаушы күш мына жердегі кернеудің шамасына тең болады. Және бізде кернеуімізде уақытқа тәуелді өзгеріп отырады. Оның өзгеру заңдылығы кернеудің уақытқа тәуелділігі кернеудің максимум мәні көбейтілген косинус омегаты. Бұл жердегі омегамыз циклдық жиілік және біз өткен сабақта айтқанбыз, айнымалы тоқ бізде период түрде өзгереді және оның периоды 0,102 секундқа тең, себебі айнымалы тоқтың стандарт жиілігі 50 герц. Енді ол периодымыз жаңағы тұрақты тоққа жалғанған кездегі тоқтың өзгеру уақытынан әлде қайда үлкен. Яғни мына жерде міне 10-ның минус 9 дәрежесі секунд болды, ал айнымалы тоқтың периоды 0,102 секунд қана. 0,102 секунд тұрақты тоқтың өзгеру уақытынан әлде қайда үлкен болғандықтан бұл жерде бізде уақытты ескеруіміз керек болады. Демек, тізбекте пайда болатын тоқ күші кернеу секілді уақытқа тәуелді болады. Және айнымалы тоққа жалғанған кезде де бізде Ом заңы орындалады екен. Нәтижесінде тоқ күшінің уақытқа тәуелділігі тең болады кернеудің уақытқа тәуелділігі бөлінген резистордың кедергісі R. Және У-дың кернеудің R-ге қатынасы бізде тоқ күшін береді. Сондықтан да тоқ күшінің өзгеру заңдылығы И тең болады тоқ күшінің максимум мәні көбейтілген косинус омегаты. Және бұл жерде ескеруіміз керек, тоқ күшінің максимум мәнін анықтау үшін кернеудің максимум мәнін кедерге бөлуімізге болады. Енді кернеудің өзгеру заңдылығын жаңа айттық, біз енді бұл жерден тоқ күшінің өзгеру заңдылығын анықтап отырық. Енді осыларды графиктік түрде бейнелеп көрек. Міне жаңағы кернеуіміз косинус заңымен өзгереді дедік. Сондықтан да уақыт 0 мезетінде ол максимум, яғни ең үлкен амплитудасынан, яғни ең үлкен нүктесінен бастайды. Және бір период кезінде, міне мына жер бір период бізде, бір период кезінде ол бір толық тербеліс жасайды. Ал тоқ күші де бізде косинус заңымен өзгереді. Сондықтан да екеуінің де графиктері бір-біріне ұқсас болады. Яғни кернеу максимум мәніне жеткен кезде онда бізде тоқ күші де максимум мәніне жетеді. Кернеу ең аз минимум мәніне жеткен кезде онда тоқ күші де минимум мәніне жетеді. Яғни сонымен қатар екеуі де бірдей уақытта мысалы үшін нөлге тең болады. Және бұл жерде екеуінде периоды және жиіліктері бірдей.
Екеуін бір графикке салатын болсақ, міне көріп тұрмыз, синфазал түрде өзгеріп отыр. Енді осы жерде кернеудің уақытқа тәуелділігін және тоқ күшінің уақытқа тәуелділігінен циклдық жиілікке назар аударайық. Міне, екеуінде де көріп тұрғанымыздай циклдық жиіліктері бірдей. Егер циклдық жиілік бірдей болатын болса, онда олардың сызықтық жиіліктері де бірдей деген сөз. Яғни косинустың аргументі мен мына жерде косинустың аргументі бірдей. Демек, олардың фазалары да бірдей деген сөз. Егер фазалар бірдей болатын болса, олардың бір-бірінен фазаларының айырымы немесе фазаларының өзгешелігін деп аламыз, нөлге тең болады екен. Енді осы нәрсені толықтырып көрсету үшін бізде векторлық диаграмма деген әдіс бар. Жалпы векторлық диаграмма дегеніміз ол біріншіден физикалық шаманың амплитудалық мәнін көрсету үшін, яғни сандық мәнін көрсету үшін, екіншіден оның жағы бастапқы фазамен қандай бұрышқа ығысатынын көрсету үшін қажет әдіс. Енді жаңа айттық, екеуінің фазалар айырымы нөлге тең дедік. Сондықтан да екеуінің де арасындағы бұрыш нөлге тең болады. Және мына жердегі бағдардың ұзындығы оның амплитудасының сандық мәнін көрсетеді, немесе скаляр мәнін көрсетеді екен. Сонымен егер айнымалы тоқ тізбегіне резистор ғана жалғанатын болса, яғни кедергі жалғанатын болса, онда тоқ күші мен кернеу арасындағы фазалардың ығысуы нөлге тең болады. Енді айнымалы тоқ тізбегінде резистор жалғаған кезде өзгеретін қуатқа тоқталып өтейік. Барлығымыз білеміз, қуаттың формуласы, яғни бір жерде де уақытқа тәуелді, И көбейтілген У, яғни тоқ күшін көбейтеміз кернеуге. Бірақ тоқ күші де бізде кернеуде уақытқа тәуелді өзгеру керек. Енді қараңыздар, жаңа мен айттым, тоқ күші де кернеуде бірдей фазада тербелет дедік. Яғни екеуде, мысалы, кернеу оң болса, онда тоқ күші де оң болады. Кернеу теріс болатын болса, онда тоқ күші де теріс болады. Нәтижесінде тоқ күші мен кернеуді көбейткен кезде біз әрқашан оң саналамыз. Теріс сан мен теріс санды көбейтсек те, оң сан мен оң санды көбейтсек те, оң саналамыз. Және бұл жердегі біздегі қуаттың өзгеру заңдылығы әрқашан нөлден үлкен болады. Яғни резистор жалғанған кезде міндетті түрде қуат бөлініп отырады. Ал қуат бөлінген қуат қайда кетеді деген сұрақ туындайды. Егер бізде актив кедергі ғана болатын болса, бөлінген қуатымыз Джоулинс заңы нәтижесінен жылуға айналып отырады екен. Оны мысал үшін резисторды тоқ көзіне жалғаған кезде резистордың қызуынан байқауымызға болады. Яғни бізде кез келген уақытта резистормыз қызады, сондықтан да бұл кедергіні, резистор жалған кедергіні актив кедергі деп атайды екен. Енді тақырыпты қорытындылау үшін тапсырма, яғни есептер шығарып көрек. Бірінші тапсырма бізде мынандай дейді. Тізбектегі тоқ күші I тең 8.4 синус жақшаның ішіне 628 Т қосылған 0.125 заңымен өзгереді. Тоқ күшінің әсерлік мәнін, оның бастапқы тербеліс фазасын және жиілігін анықтаңыздар дейді. Енді берілген жазайық. Жаңа айттық, тоқ күші уақытқа тәуелді өзгереді. Табуымыз керек тоқ күшінің әсерлік мәнін, бастапқы фазасын және жиілігін. Енді есепті шығарайық. Жалпы жағдайда бізде тоқ күші, көріп тұрмыз, синус заңына бағынып тұр. Сондықтан да тоқ күшінің өзгеру заңдылығын, яғни тоқ күші уақытқа тәуелді тең болады. Тоқ күшінің максимум мәні синус омега Т. Бұл жерден көреміз, синустың алдындағы, яғни тоқ күшінің максимум мәні міне бізде 8.4 ампер екен. Және тоқ күшіндегі циклдық жиілік 628-ге тең екен. Ал бастапқы фазамыз бізде 0.125 радианға тең. Енді
Айтылған нәрселер бойынша ең бірінші әсерлік мәнін анықтайық тоқ күшінің. Әсерлік мәнінің формуласын өткен сабақтардан білеміз. Ол тоқ күшінің максимум мәнін немесе амплитудасын түбір асты екке бөлеміз. Нәтижесінде жаңаған айтып кеттік, тоқ күшінің максимум мәні 8,4 ампер. Осыны бөлеміз 1,4-ке. Нәтижесінде бізде 6 ампер аламыз. Яғни әсерлік мәні сонда, немесе оны эффективті мәні дейді кейбір кітаптарда, 6 амперге тең болады екен. Енді бастапқы фаза мен жаңағы тербеліс жиілігіне тоқталып өтейік. Жаңа мен айтып кеттім, міне, мынау циклдық жиілік пен уақыттың көбейтінен кейінгі біздегі шамамыз ол бастапқы фазаны береді. Нәтижесінде бастапқы фазамыз 0,125 радианға тең болады. Енді циклдық жиіліктің және сызықтық жиіліктің байланысын білеміз біз. Ол омега тең болады, 2 пи ню деген формула арқылы анықталады. Және омегамыз, мына жерден көріп тұрмыз, 628 радиан бөлінген секундқа тең. Осы жерден жиілікті табатын болсақ, онда 628-ді бөлеміз 2 пиға, нәтижесінен бізде 100 герц шығады екен. Сонымен есебіміздің жауабы, тоқ күшінің әсерлік мәні 6 ампер, бастапқы фаза 0,125 радиан және жиілігіміз 100 герцқа тең болды. Келесі тапсырмаға көшейік. Келесі тапсырма бізде мынандай дейді. Айнымал тоқ тізбек бөлігінің ұштарындағы кернеу У тең болады 110 косинус 100 питі заңдылығымен өзгереді. Кернеудің әсерлік мәні мен жиілігін анықтаңыздар. Есебіміздің берілгені міне, жаңағы тоқ кернеудің өзгеру заңдылығы табуымыз керек. Кернеудің әсерлік мәнін және жиілікті. Енді жалпы жағдайдағы кернеудің уақытқа тәуелділігінің өзгеру заңдылығын жазайық. Кернеудің уақытқа тәуелділігі білеміз, кернеудің амплитудалық мәні көбейтілген косинус омегаты. Енді осы жерден көруімізге болады. Кернеудің амплитудалық мәні 110 вольтқа тең болады. Және біздің циклдық жиілігіміз 100 пиға тең болады. Енді орындарына қоятын болсақ, жаңаған айтып кеттік, циклдық жиілік пен сызықтық жиіліктің байланысы омега тең 2 пи ню деген формула арқылы анықталады, және оны 100 радиан секундқа теңестірдік. Міне, мына жерде берілген бойынша осы жерден сызықтық жиілікті анықтайтын болсақ, яғни 100-ді бөлеміз 2 пиға, 2 пи дегеніміз 6,128, сонда жуық шамамен 16 герц шығады екен. Енді келесі кернеудің әсерлік мәнін анықтайық. Кернеудің де әсерлік мәні, бізде кернеудің максимум мәні түбір асты 2-ке бөлгенге тең. Нәтижесінде кернеудің максимум мәні міне бізде 110 вольт. Осы 110 вольтті бөлеміз түбір асты 2-ке. Немесе 1,4-ке, яғни бізде жуық шамамен алынады. Нәтижесінде бөлген кезде жуықтап 78,6 вольт шығады екен. Сонымен есебіміздің жауабы кернеудің әсерлік мәні 78,6 вольт және жиілігіміз жуық шамамен 16 герц шықты. Енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта біз айнымал тоқ тізбегінде тек активті жүктеме жалғаған кезде фаза ығысуын анықтадық. Яғни фаза ығысуы тоқ күші мен кернеудің арасындағы фаза ығысуы 0-ге тең болды. Және активті кедергі жалған кезде, яғни резистор жалған кезде, ол жерден жылу бөлінетіндіктен біз оны активті кедергі деп анықтадық. Және бүгінгі тақырыбымызға байланысты есептер шығардық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен экономиканың аралас түрі сабағын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта
Экономиканын аралас түрүнө тән белгилерди аныктайбыз. Экономиканын аралас түрүнө көчүүдүн негизги себептерин түшүнөбүз. Алдыңгы сабактын материалдарын эске түшүрүү үчүн мына суракка жооп берип көрөйүн. Құрметті оқушылар, ойларымызды сабақтасақ, онда әр қарай өз ойларымызды тексеріп алайық. Аралас экономика дегеніміз мемлекеттік және жеке меншік түрлерінің әрекеттері реттелетін экономикалық жүйе. Онда тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің бағасы, нарықтың еркіндігі мен және мемлекеттің экономикалық саясаты негізінде қалыптасады. Аралас экономиканың түріндегі жоспарлаудың негізгі белгілеріне келетін болсақ, оларға ресурстар мен табыстарды бөлу, қоғамдық игіліктерді құру, сыртқы факторлардың ықпалын азайту сияқты белгілерін атап көрсетуімізге болады. Аралас экономикадағы нарықтың белгілеріне келетін болсақ, оларға жеке меншік құқығы, ресурстар мен тауарлардың нарығы, жеке бастамалардың еркіндігі жатқызылады. Нарықтық экономикадан аралас экономикаға көшудің негізгі себептеріне келетін болсақ, оларды бірнеше бөліктерге бөліп қарастыруымызға болады. Ең бірінші кезекте нарықтық экономикада көпшілік ортаға сұранысқа ие емес қоғамдық игіліктер мен қызметтерді көрсету үшін міндетті түрде мемлекеттің қаржыландыруын талап ететін қоғамдық игіліктер мен қызметтерді атап көрсетеміз. Олардың қатарына әскер, денсаулық сақтау, медицина, жол құрылыстарын реттеу, жол жүру ережелерін реттеу сияқты қызметтер мен қоғамдық игіліктерді атап көрсетуімізге болады. Екінші мәселелерге бұл нарықтық экономиканың салдарын жою немесе алдын алу бағытындағы қоғамдық игіліктер мен қызметтерді атап көрсетуімізге болады. Мәселен, ірі кәсіпорындар қоғамдық ортаны немесе қоршаған ортаны ластайтын көптеген қалдықтарды қалдырады. Не болмаса, нарықтық экономикада белгілі бір ресурстардың, белгілі бір топтың немесе белгілі бір адамдардың қолына шоғырлануына байланысты әлеуметтік таптардың арасындағы алшақтықты азайту мәселесін алып қарастыруымызға болады. XX ғасырдың екінші жартысында алдыңғы сабақта қарастырғандай батыс елдерінде әр мемлекет өзіне тиісті және сай нарықтық экономикалық жүйелерге жоспарлы экономиканың белгілі бір элементтерін енгізу арқылы ұлттық экономикаларды қалыптастырды. Мәселен, солтүстік Европа мемлекеттерінде, сонымен қоса не болмаса скандинавиялық модельде көптеген өндіріс орындарына салықты салу арқылы және оннан алынатын салықтардың негізінде қоғамның қорғалмаған бөліктерін мемлекет тарапынан қамтамасыз ету арқылы жүзеге асырылды. Яғни бұл жерде шведтік модельде бүткін игерілген қоғамдық игіліктерді қоғамның ортасында бөліп беру нәтижесін мемлекет жүзеге асыратын қызметті алды. Ал Германияда жағдай өзгеше қалыптасты. Альфред фон Мюллер деген ғалым өзінің еңбегінде нарықтық әлеуметтік шаруашылық жүйесі деген ұғымды айналымға енгізді.
Осылайша ол қоғамда әрбір тұлғаға бәсекелестік ортаны қалыптастыру арқылы қоғамдық игіліктерді бөлу және әрбір адамның өз іс-әрекетін не ғұрлым тиімді түрде қолданылатын орта қалыптастыру ойын ұсынды. Оның теориясының негізінде экономикалық өсім, адамның қоғамдық қабілеттерін дамыту, сонымен қоса ресурстарды бөлу мәселелері жатқызылды. Сол теорияның негізінде дамытылып, оны ең алғашқы кездері Германиядағы экономика министрі, артынан ондағы мемлекеттің басшысы қызметін атқарған Людвиг Эрхард осы жүйені теориялық тұрғыдан, практикалық тұрғыда жүзеге асырылды. Оның реформасының нәтижесінде техникалық жаңартуларға және өндіріске жаңа ғылыми жаңалықтар енгізуге қаржы бөлінді. Ой еңбегімен айналысатындардың жалақысы көтерілді. Жұмысшылар мен кәсіпкерлер арасындағы жаңа қарым-қатынастар қалыптасты. Сонымен қоса кәсіпорын адамдары мен жұмысшылардан тұратын бақылау кеңесі енгізілді. Германиядағы әлеуметтік экономикалық шаруашылық жүйесі ең басты ерекшелігі шведтік модельден. Бұнда ресурстар адамдардың арасында тең бөліп берілуді қарастырмайды. Бұнда кәсіп орын белгілі бір үлкен табысқа кенелетін болса, сол табысты бөлуге оның арасындағы жұмысшыларды да қатыстырумен ерекшеленді. Яғни кәсіп орында адамдары мен жұмысшылардың тұратын бақылау кеңесіне кәсіп орын өкілдерімен қоса жұмысшылардың да өкілдері қосылып, бүткін берілген табысты бақылап, қадағалап, оның өндірушілер мен сонда қызмет ететін жұмысшылардың арасында бөлініп беру процесін бірге отырып жүргізу процесі жүргізілумен ерекшеленді. 20-шы ғасырдың екінші жартысында нарықтық экономикада елдер мен қоса жоспарлы экономиканы ұстанатын мемлекеттер де аралас экономикаға көшуімен ерекшеленді. Ондағы ең басты негізгі себептердің бірі бұл жоспарлы экономиканың қоғамдық өзгерістерге жылдам бейімделмеу және оқшаулану саясатын ұстануымен, сонымен қоса бәсекеге қабілетті тауарларды шығара алмауымен ерекшеленді. Міне осы жағдайларға сәйкес бір қатар жоспарлы экономиканы ұстанған мемлекеттер де аралас экономика түріне ауысты. Олардың қатарында біз Қытай Халық Республикасын атап көрсетуімізге болады. Қытай Халық Республикасы жарияланған сәтте кеңес одағында қалыптасқан социалистік орталықтандырылған жоспарлы экономиканы жаппай көшірумен ерекшеленді. Нәтижесінде оның салдары айқын көрінді. Осы жағдайларды ескере келе 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары экономика ғылымында Қытай моделі ұғымы айналымға енгізілді. Қытай экономикалық моделі ұғымы ол жоспарлы экономикада нарықтық экономиканың элементтері енгізілумен ерекшеленді. Қытай экономикалық моделінде әрине мемлекеттік меншік басым рөл атқарды, бірақ сонымен қоса белгілі бір дәрежеде жеке меншік те енгізіле бастады. Осының нәтижесінде жоспарлы экономикада қолданылған қатан директивтік жоспарлаудан нарықтық экономиканы енгізілуіне байланысты енді мемлекеттік сектор мен жекеменшік секторлардың арасындағы белгілі бір дәрежеде бәсекелестік қалыптасты. Сонымен қоса кеңес үкіметінде социалистік модельде қалыптасқан оқшаулану саясатынан ашықтық саясатына көшті.
Яғни Қытай Халық Республикасы мемлекетінде Батыс Еуропа мемлекеттерінен және көршілес орналасқан басқа да мемлекеттерден қаржыны тарту, яғни инвестицияларды құю процесі жүзеге асырыла бастады. Соның нәтижесінде Қытай Халық Республикасы дүние жүзіндегі барлық мемлекеттермен өзінің мүддесіне сәйкес экономикалық қарым-қатынастар орната бастады. Құрметті оқушылар, 20-шы ғасырдың екінші жартысында Мао Цзэдуннан кейін билік басына келген Дэн Сяопин 1978 жылы Қытай Халық Коммунистік партиясының орталық комитетінің үшінші пленумінде сөз сөйлеп, жаңа экономикалардың кезеңі басталғанын анықтап көрсетті. Жаңа экономикалық реформалар негізінен ауыл шаруашылығынан бастау алды. Өзіміз қарап отырғандай, бұрынғы кездері жерді ортақ тұрғыда пайдаланатын болса, енді жерді жалға алу құқықтары берілді. Сонымен қоса, бұрынғы кездері мал тек қана мемлекеттік меншік негізде пайдаланып, ұжымдық негіздегі басқару арқылы жүзеге асырылса, енді жеке меншікке сатыла бастады. Сонымен қоса, дәнді дақылдарды сатып алу 10 және 15%-ға өсірілді. Сонымен қоса, әрбір жерлерде тек қана сандық тұрғыдан емес, сонымен қоса, ауыл шаруашылығын сапалық тұрғыдан өсіру мәселелері де қарастырылды. Ол үшін әр түрлі ауыл аймақтарда өндіріс технологияларын үйрететін орталықтар ашылып, онда қаржылар негізінде кешкі және күндізгі бөлімдерде ауыл шаруашылық аймақтарының тұрғындарын технологияларды қалай пайдалану қажеттілігі туралы дәрістер жүргізіле бастады. Тек қана осы жағдайлардан кейін ғана 1980 жылдарының ортасына қарай енді қалалық реформалар жүргізіле бастады. Оның негізінде мемлекеттің модернизациясы толықтай жүзеге асырылды. Соның негізінде 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары Қытай экономикалық моделі деген ұғым ғылыми айналымға енді. Міне осылайша тек қана кеңес үкіметіндегі әскери өндіріске бағытталған жоспарлы экономиканың сипатынан енді халыққа қажетті халық шаруашылығы тауарларын өндіретін экономикалық модельдің қалыптасуына әсерін тигізді. Бүгінгі күні де бұл өзінің ірі жетістіктерін көрсету нәтижесінде. Құрметті оқушылар, бүгінгі алған білімдерімізді сабақтау үшін тақтаға назар аударайық. Және онда берілген тұжырымдарды ақиқаттығына сәйкес дұрыс не бұрыс деп белгілеп көрейік. Жауаптарымызды анықтап алған болсақ, онда дұрыс жауаптарға назар аударайық. Жауаптарымызды тексеріп болсақ, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Адамзат өзінің даму тарихында экономикалық жүйелердің әр түрлі түрлерін жетілдіре отырып, бүгінгі күтанда ең тиімді модель, яғни аралас экономиканы пайдалануда. Сіз бұл сабақта аралас экономикаға көшудің негізгі себептерін және 20-шы ғасырдың екінші жартысында қалыптасқан ұлттық экономикалық жүйелерді қарастырдық. Құрметті оқушылар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.